Өзінің де бауыр еті баласының да өмірін тасталқан етті. Талдықорғанда тас бауырына сәбиін 400 мың теңгеге бағалаған. Тағы да қарақшылық, бұл жолы Теміртауда кассаға ұры түсті. Дін саласын мемлекеттік реттеу, шолақ балақтылар мен сақалға қатысты қандай өзгеріс бар? Экспо ел назарында алып сфера меймандардың сүйікті орны. Кеш жарық құрметті көрермен ұлттық арнаның тікелей эфирінде. Дүйсенбінің ақпараты студияда қымбат Досжан. Елімізде жұмыс істеп жатқан ақыштың 500-ден астам компаниясы экономикаға 40 миллиард доллардан астам қаржы құйды. Бұл туралы бүгін мемлекет басшысы Америка Құрама Штаттарының энергетика министрінің орынбасарын қабылдау барысында мәлім етті. Қазақстан ақыштың ірі мұнай компанияларымен әріптестікті одан әрі нығайтады, деді президент. Нұрсұлтан Назарбаев кездесуде екі елдің дипломатиялық байланысына биыл 25 жыл толғанын айтып, Қазақстан мен Америка арасындағы экономикалық көрсеткіштерге оң бағасын берді. Америкалық мейман мемлекет басшысына инвесторларға көрсетіп отырған қолдау үшін алғыс білдіріп, экспо көрмесін жоғары деңгейде ұйымдастырған үшін ақш президенті Дональд Трамптың құттықтауын да жеткізді. Рад, что приехал официальный представитель администрации господина Трампа. Ақш президенті әкімшілігінің өкілі келгеніне қуаныштымын. Бұл Америка билігінің Қазақстанға және халықаралық шараға бөлген көңілі. Біз биыл қос елдің дипломатиялық байланысының 25 жылдығын атап өтеміз. Осы аралықта Қазақстан мен Ақш сенімге негізделген стратегиялық қарым-қатынас орнатты. Екі елдің энергетикалық әріптестік жөніндегі келісімі бар. Біз ядролық қаруға қатысты мәселелерді бірігіп шештік. Халықаралық күн тәртібіндегі мәселелерде де Қазақстан мен Ақштың көзқарасы ортақ болды. On behalf of President Trump. Құрметті Нұрсұлтан Назарбаев, алдымен сізге ақш президенті Дональд Трамптың сәлемін жолдағым келіп отыр. Көрсетіп жатқан қонақ жайлығыңыз үшін көп рахмет. Барша қазақстандықтарды Экспо 2017 көрмесінің өтуімен құттықтаймын. Дональд Трамппен екі ора сөйлескенімізде ол үнемі Қазақстанмен ерекше қарым-қатынасымыз бар деп айтып отырады. Біз қос мемлекеттің байланысын одан әрі тереңдетуге дайынбыз. Энергетикадан бөлек салаларда әріптестікті дамытуға әзірміз. Ресми Вашингтон Қазақстанның дүниежүзілік сауда ұйымы мен экономикалық ынтымақтастық және даму ұйымына қолдау көрсетеді. Парламент сенатының төрағасы Қасым-Жомарт Тоқаев ПАГУОШ ғалымдар қозғалысының Астанада өтіп жатқан 62-ші конференциясының аясында бірқатар екіжақты кездесулер өткізді. Ғылым және халықаралық істер жөніндегі ПАГУОШ ғалымдар қозғалысының президенті Джаянт Джанапаламен кездесуде конференция ядролық қақтығыстардың туындау қаупін төмендету жолдарын іздестіруде жаңа серпін бергені атап өтілді. Джанапала пікірсайыстардың мазмұндылығын және осы форумның жоғары деңгейде ұйымдастырылғанын атап өтті. Сондай-ақ осындай ауқымдағы конференцияны Астанада өткізгені үшін Қазақстанға алғыс айтты. Шығыс Қазақстанда төмен байытылған уран банкінің құрылысы аяқталды. Қойма Өскеменнің үлбі металлургия зауыты аймағында салынған. Құрылыс құны шамамен 700 миллион теңге. Қаржының жартысынан көбін МАГАТЭ ұйымы бөлсе, қалғаны зауыт есебінен қаржыландырылады. Банк уран қоры жоқ және уран қорын байытуға ұмтылмайтын МАГАТЭ-ге мүше мемлекеттерге ядролық отынды жеткізу үшін арнайы кепілдеме қоры ретінде құрылды. Демек, бұл өнімді жеткізуде қандай да бір кедергілер болса, тұтынушы елдер банк қорын пайдалана алады. Төмен байытылған уран банкін салу Қазақстанға халықаралық деңгейде көшбасшы болу мүмкіндігін беріп қана қоймай, уран қорларын ұлттық экономиканы дамыту үшін саяси және экономикалық жағынан мақсатты пайдалану бойынша үлкен жауапкершілік жүктейді. Банкте 30 битиптес 60 цилиндр сақталады. Әр цилиндрде шамамен 1,5 тонна уран гексафтариді болады. Демек 90 тонна көлемді өнім сақталады. Мұның барлық қауіпсіз. МАГАТЭ банкті құруда ең біріншіден осы қауіпсіздікке басымдық береді. Қойма сейсмикалық талаптарға сәйкес салынды. Нұр Отан партиясы төрағасының бірінші орынбасары Мұхтар Құл-Мұхаммед Қарағанды облысына жұмыс сапарымен барды. Кеншілер шаһарындағы бірқатар кәсіпорындар мен Сарыарқа арнайы экономикалық аймағындағы зауыттардың жұмысымен танысты. Фармацевтикалық көлік логистика кешені, ескі көліктерді утилизациялау және коммуналдық шаруашылық өнімдерін шығаратын бұл кәсіпорындар бүгінде ел индустриясына еселі үлес қосуда. Жалпы Қарағанды облысы өнеркәсіптік өнім көрсеткіші бойынша республикада екінші орында. Бұл мемлекеттік бағдарлама
бағдарламалар аясында іске қосылған жаңа инновациялық жобалардың арқасында қол жеткен нәтиже. Елбасы жолдауында айтылған жаһанданудың жаңа кезеңінде міндеттелген тапсырмаларды орындауда қарағандылықтар озық келеді, деді партия төрағасының бірінші орынбасары. Ел дамуының 2050 жылға дейінгі стратегиясы жасалды. 100 нақты қадам атты ұлт жоспары жасалды. Барлық мемлекеттік бағдарламалар жүзеге асыру үшін жыл сайын мемлекеттік бюджеттен триллиондаған теңге қаражат бөлінуде. Бізге тек білек сыбанып жұмыс істеуге қалды. Мен Қарағанды облысына келген кезде міне елбасының тапсырмаларының нақты орындалып жатқанының куәсі болдым. Талдықорғанда баласын сатпақ болған әйел ұсталды. 31 жастағы әйел қалаға көрші мемлекеттен маусымдық жұмысқа келген. Мамыр айында босанған келіншек 4 айлық нәрестесін 400 мың теңгеге бағалаған. Алматы облыстық ішкі істер департаменті ұйымдасқан қылмыспен күрес басқармасының қызметкерлері әйелді қылмыс үстінде қолға түсірді. Қазіргі таңда Әсия есімді сәби облыстық балалар ауруханасында алдын ала тексеруден өтуде. Одан кейін дәрігерлер баланы сәбилер үйіне тапсырады. Ақылға сыймай қылмысы мен әйел өзінің де бауыр еті баласының да тағдырын тасталған етті. Қазақстан Республикасы қылмыстық кодексінің 135-ші бабына сәйкес қылмыстық іс қозғап, осы факт бойынша қазіргі кезде нәресте балалары үйінде тапсырылған, ал күдікті ұсталған азаматша қамауға алынды. Біреулер шақалағын саудалап жатса, елімізде 2000-нан астам отбасы балаға зар болып жүр. Бұл тек ресми тіркелгені ғана. Сәби күлкісіне жете алмай жүргендер жеткілікті. Олардың көбі бала асырап алуға ниеттенгенмен біреуінің денсаулығы жарамсыз, енді бірінің баспанасы жоқ. Ал атана атанғысы келгендер баланың жасына, ұлтына, денсаулық жағдайына қарамастан алар едік деп налыйды. Индира Бегайдардың материалы. Бетін жасыруымызды өтінген Айнаш ана атанғысы келеді. Басты арманы сол қазір сәбидің күлкісіне зар болып жүр. Неше жыл бойы міне бала асырап алғымыз келеді, бірақ та өте қиын екен. Мына құжат жинау, енді жолдасым екеміз қаншама армандадық, арманымыз пока орындалмай жатыр. Бірақ та өзім үміттенемін. Елімізде бала асырап алғысы келетін 2000-нан астам отбасы бар. Қазір Республикалық деректер банкі жұмыс істейді. Онда 7236 бала тіркелген. Осыдан 3 апта бұрын Астанадағы Қабанбай Батыр даңғылындағы айналма жолда түнгі уақытта табылған Миланы бауырына басқысы келгендер де табылды. Хабарласып жатыр біздің орталығымызға. Біз барлық хабарласқан азаматтарға түсіндіріп жатырмыз. Ең бірінші мәселе ол Миланың ата-анасын анықтау. Яғни Миланың жалғыз заңды өкілі ол анасы болып табылады. Ол азаматшаны біз қазіргі таңда тұрақты мекен жайын жұмыс орнын анықтау мақсатында Қарағанды, Павлодар облыстарының ішкі істер департаменттеріне хаттар жолдадық. Яғни осы күнге дейін әлі нақты ақпарат жоқ. Анасының жағдайы белгілі болғаннан кейін ғана Милананың әлеуметтік мәртебесі анықталады. Ал әкесімін деп орталыққа келген азамат қызымды асыраймын деп ниет білдіріп жатса, әкесі екенін сараптама арқылы дәлелдеу керек. Әзірге оның тұрғылықты жері, тұрақты жұмысы тіпті куәлігі де жоқ. Ол қазір құжаттарын реттеп екі қолға бір күрек іздеумен жүр. Ал бала асырау бүгінде өзекті. Интернет беттерінде жүздеген адам өтініш білдіріп, телефондарында қалдырған. Сәлеметсіздер ме? Менің бала асырап алғым келеді. Тұрмыс құрғаныма 4 жыл болды. Балалы бола алмай жатырмыз. Сәлеметсіздер ме, қыз келіншектер? Мен қыз асырап алғым келеді. Әрине мүмкін болса. Бала асырап алу үшін кәмелетке толған, жұмысқа қабілетті, табысы, баспанасы, азаматтығы бар болу керек. Сонымен қатар сотталмаған, белгілі дерті жоқ, ата-ана құқығынан айырылмаған, наркологиялық және неврологиялық диспансерде тіркеуде тұрмаған тұлғалар асырап алушы бола алады. Ресми некеге отырмаған ерлі-зайыптылар бала асырап алғылары келсе, отбасыларын тіркету керек. Асырап алушы мен баланың арасындағы жас айырмашылығы 16 жас болу керек. Жалпы елімізде бала асырап алудың машақаты көп. Дегенмен Айнаш өз кезегімді күтіп, міндетті түрде шаңырағымда шаттыққа бөлеймін дейді. Индира Бегайдар, Сапарағын Қалжан, Қанат Жұмабеков, Қазақстан ұлттық телеарнасы.
Қысқа балақты шалбармен сақал қоюға тыйым салынбайды. Бұл туралы бүгін Дін істері және азаматтық қоғам министрінің үкімет үйіндегі баспасөз мәслихатында айтылды. Қазір құзырлы министрлік дін саласын реттейтін заң жобасын әзірлеуде. Онда бірқатар өзгерістер қамтылған, алайда қысқа балақты шалбар кию мен сақал қоюға қатысты заң нормасы жоқ. Дегенмен бұл мәселе қажет болған жағдайда өзге де нормативтік құқықтық құжаттармен реттелуі мүмкін. Айта кету керек, мемлекет пен дін саласын реттейтін заң жобасы қазір қоғам талқысынан өтіп жатыр. Ол қараша айында парламент қарауына өтіп, желтоқсан айында тиісті заң қабылданады. В настоящее время этот вопрос не рассматривается в отношении коротких брюк и бород. Қазіргі уақытта қысқа балақты шалбар мен сақалға қатысты мәселе қаралып жатқан жоқ. Тәжікстан мен Шыңжаң Ұйғыр ауданында бұл мәселе заңмен реттелген. Алайда біз мұндай заң нормасын талқылап жатқан жоқпыз. Қалған уақыт көрсетеді. Ақштың Техас штатында Харви дауылынан 7 миллионға жуық адам зардап шекті. Және де 450 мыңдай америкалық көмекке мұқтаж. Мұны әлем ақпарат құралдары хабарлап отыр. Жалпы алғанда жауындатып соққан желден және тасқыннан 3 адам қаза тапты. Ал Хьюстонда 2 мыңдай тұрғын қауіпсіз жерге көшірілген. Харви Техас жағалауына сенбіге қараған түні соққы берді. Оның жылдамдығы сағатына 215 шақырымға жеткен. Сұрапыл дауылдың екпінінен талай үй құлап, электр желілері үзіліп, жүздеген мың адам жарықсыз қалды. Ақштың Харви дауылы соққы берген Техас штатында қазақстандықтар қауіпсіз жерге көшіріліп жатыр. Олардың ешқайсы зардап шеккен жоқ. Мұны еліміздің сыртқы істер министрлігі мәлімдеді. Табиғи апат жайлаған аймақта жүздеген қазақстандық тұрып жатыр. Ал Ақштың өзінде дүлей дауылдан 7 миллионға жуық адам зардап шекті және 450 мыңдай америкалық көмекке мұқтаж. Ұлыбританияда 130-ден астам адам химиялық заттан уланып госпитальге түсті. Бұл оқиға Англияның оңтүстігіндегі шығыс Сассекс графтығында болды. Теңіз жағасында демалып жүрген адамдардың тынысы тарылып, көздері ашып құсқысы келген. Куәгерлердің сөзінше химиялық бұл теңізден жеткен. Сол кезде ауада хлордың иісі сезілген. Қазір тергеу жүріп жатыр, ал жақын маңдағы үйлердің тұрғындарына есік терезелерін жауып, мүмкіндігінше далаға шықпауға кеңес берілді. Бұған дейін Британияда атмосфера көрші Франциядағы зауыт фабрика қалардан тараған қалдықтан ластанған. Теміртауда шағын несие беру ұйымының кассасына қарақшылық шабуыл жасалды. Бұзақының бұл әрекеті бейне бақылауға түсіп қалған. Кеше тамыздың 27-сі күні Теміртау қаласындағы кішігірім қаржы орталығында жұмыс істейтін 22 жастағы менеджер полицияға арызданған. Қызметкердің айтуынша белгісіз біреу кассаға баса көктеп кіріп, қолындағы пышағымен қорқытқан. Сөйтіп 174 мың теңгені алып ізін суытқан. Полицейлер жедел іздестіру шарасы кезінде күдіктіні ұстады. Жедел іздестіру іс-шаралары барысында жол патрульдік полиция батальонының қызметкерлерімен ізін суытпай 30 жастағы қала тұрғыны ұсталып, қылмысты жасағандығы туралы мойындау көрсетпе белгілерін беріп, жәбірленушімен танылды. Бүгінгі таңда ұсталған азамат уақытша ұстау изоляторына қамалып, Қазақстан Республикасы қылмыстық кодексінің 192-ші бабы 2-ші тармағына сәйкес сотқа дейінгі тергеп-тексеру амалдары жүргізілуде. Бұл Каспи банк бөлімшелерін тонауға қатысты соңғы 10 күндегі екінші оқиға. Естеріңізде болса, өткен аптада банктың Алматы облысының Талғар ауданындағы бөлімшесіне ұры түсіп, 40 миллион ақшаны қолдығылған еді. Әзірге қылмыскерлер табылған жоқ, іздеу жұмыстары жалғасуда. Дегенмен сол оқиғадан кейін банк қызметкерлер барлық бөлімшелерде қауіпсіздікті күшейтті. Соңғы уақытта елімізде ұрлық қарлық әсіресе қаржы ұйымдарын тонау не себепті жиілеп кетті. Бұл бүгінгі басты тақырып. Студия қонағы заңгер Жандос Тұяқов. Бағдарламаны Мейіржан Әлібекұлы жүргізеді. Орал қаласында ірі жол апатынан жарақат алғандардың саны 75-ке жетті. 6 адам әлі ауруханада. Қалған жолаушылар тұрғылықты жерлеріндегі емханалардың қарауына жіберілген. Естеріңізге сала кетейік, өткен бейсенбіде екі автобус соқтығысып, көлік апатынан 58 адам зардап шеккен еді. Олардың бесеуі бала, жарақат алғандардың қатарында жүкті әйелдер де болды. Абырой болғанда адам шығыны жоқ. Жол апатына қатысты қылмыстық іс қозғалып, тергеу амалы жүріп жатыр.
Из них они обратились 28 в областную клиническую больницу. 75 адамның 28-і облысы клиникалық ауруханаға, ал 47-і қалалық көп бейінді ауруханасына келіп түскен. Ауруханаға жатқызылған 6 адамның бірі консервативті ем қабылдауда. 5 зардап шеккеннің біреуіне ұйық сүйегінің сынуына орай ота жасалды. Қалған 4-ін дәрігерлердің бақылауымен үйлеріне шығару мәселесі қаралуда. Астана-Павлодар тас жолының құрылысы келер жылдың ортасында толық аяқталады. Мұны Қазавтожол ұлттық компаниясы төрағасының орынбасары Темірхан Мендібаев жариялады. Қазір 421 шақырым жолдың 3-тен 1-де жол төсеу жұмыстары аяқталып келеді. Биыл орталық шығыс дәлізінің құрылысына 195 миллиард теңге бөлінген. Әзірге осы қаржының тең жартысы ғана игерілген. Жаңа жолдың сапасы қандай, әрі Астана мен Павлодар қанша шақырымға жақындай түсті? Ғабит Бөкенбайдың репортажы. Күлік көкке ұшып жатқан бұл жол Астана-Павлодар магистралінің жанды жері. 2014 жылы ирандық мердігер Павлодар облысындағы 115 шақырым жолды салам деп 3 миллиард теңгеге бағаланған тендерді жеңіп алып жұмысқа кіріскен. Бірақ аяқ асты банкрот болды. Соның салдарынан 421 шақырым жолдың 3-тен 1-де жұмыс тоқтады. На момент розыгрыша все соответствовало. Тендер жариялаған кезде ирандық компания барлық талаптарға сай болатын. Техникасы, мамандары бәрі бар еді. Девальвация болды. Әрі олардың өзге валютада алған несиелері артып, олар банк алдындағы міндеттемелерін орындай алмай қалды. Қазір тендерді отандық үш компания жеңіп алды. Құрылыс жүріп жатыр. Міне дәл осындай жылдамдықпен Астана-Павлодар тас жол төселіп жатыр. Бір шақырым жолдың бағасы 600 миллион теңге. Жол жөнеке елді мекен тұсында 21 көпір салынады. Қазір жалпы құрылыстың 60% дайын. Алдағы 2 айда 320 шақырым жол пайдалануға беріледі. Жолды салушы компания ретінде 5 жыл кепілдік береміз. Жалпы бетон жол 25-тен 30 жыл еш ақаусыз қызмет етеді. Біз қазір тәулігіне 500-600 метр жол төсеп жатырмыз. Талғат Шайхимов адам тасып нәпақа табады. Сапасы жолдың зардабын бір кісідей көрген. Қазір көлігі де сирек сынады, шығынды азайған. Жол жақсы, разговор жоқ. Жақсы, нормальный жол. Бұрын болған жоқ, енді рас. Бұрын қиын болды бұрын. Жүрдік, қиналдық біраз. Келдік, көрдік. Жол бойы қызу жұмыс. Құрылыс аяқталған аумақтың сапасында мін жоқ, бірақ бір гэп бар. Бұл жол ендігәрі Ерементауға соқпайды, айналып өтеді. Мұның мәнісін жол төсеушілер былай деп түсіндірді. Жүк тасымалдайтын ауыр көлік әрі елді мекендерге аялдап уақыт жоғалтпау керек екен. Айналма жолдың тағы бір артықшылығы жол қысқарды. Бұдан былай Астана мен Павлодар ортасы 5 шақырымға жақындай түспек. Ғабит Бөкенбай, Олжас Берікбаев, Қазақстан ұлттық арнасы, Ақмола облысы. Бүгін Қазақ теледидарының ардагері, белгілі диктор, КСРО телерадиосының үздігі Тыныс Өтебаев 74 жасқа қараған шағында өмірден озды. Тыныс Шындәулетұлы 1944 жылы 14 наурызда бүгінде Өзбекстанға тиесілі Жоғары Шыршық ауданы Киегата ауылында дүниеге келген. Еңбек жолын егіс алқабында қарапайым жұмысшыдан бастаған тракторшы тынымсыз ізденіс пен үздіксіз оқудың арқасында өмір жолын ақпарат майданында жалғастырды. Тыныс Өтебаевтың барқытты дауысымен талай ұрпақ тәрбиеленді. Біз мұнда барлығына жағдай жасап отырғанда басқа жердегі қазақтардың жағдайы мүлдем мүшкіл. Өйткені тілінен айырылған соң ділінен де айырылды деп есептей бер. Тіл жоқ болған соң ұлт жоқ болады. Бұл Тыныс Өтебаевтың ұлттық арнаның сыр сұхбат бағдарламасына берген соңғы сұхбаты. Қоғамдағы өзгерістер оның үнемі назарында еді. Тумысынан тік мінезді қайраткер жүрегіндегі сөзді жасқанбай айта білетін. Тыныс Өтебаев елге сыйлы азамат еді. Көптеген қазақ тілді хабарларды, әсіресе сонау 80-ші жылдары елге жаңалықтарды Тыныстың бейнесімен, жүзімен таратушы еді. Қазіргідей кім біз сол эфирге шығатын заман емес. Бұлар кәсіби дайындықтан өткен, өздерін өздері жетілдірген, қазақ тілінің майын тамызып сөйлейтін сирек дикторлардың қатарынан болды. Тыныс Өтебаев телевизияда оның ішіндегі дикторлыққа жаңа бағыт ұстанып, өз мектебін қалыптастырған хас шеберет. Бүгінде оның өнегелі өмірі осы жолға түскен көптеген журналистерге үлгі болды. Ал оның есімі шәкірттерінің жадында жаңғыра бермек. Себебі Тыныс Шындәулетұлы ізінен ерген шәкірттеріне тек ұстаз ғана емес, арқа сүйер аға, қамқоршы әке бола білді. Біз Левитанды айтамыз, біз Байжан Байыпты айтып жатамыз.
дұрыс, бірақ Тыныс Өтебаев ұлттық арнаның Тыныс Өтебаева болатын. Ол ұлттық арнаның визиткалық карточкасы болатын. Туған туысқанына, отбасына, ең жақын адамдарына ұлттық арнаның ғана емес, ұлттық арнаның өзі емес, оның көрермендері, миллиондаған көрермендеріне ата жолымен көңіл айтамын. Өмір жолын ұлттың ең басты құндылығы қазақ тілінің таза болуын арнаған жүрек қазір тоқтады. Бірақ оның жарқын келбеті ұлттық арнаның мұрағатында, ал тек өзіне ғана тән ерекше дауысы халқымыздың жүрегінде мәңгіге сақталып қалды. Марқұмды ақтық сапарға шығарып салу рәсімі ертең Алматыда сағат 10-да желтоқсан Сәтбаев көшелері қиылысындағы Қазақстан корпорациясының ғимаратында өтеді. Қазақ сарбаздары өз өнерімен Мәскеу жұртшылығын таң қалдырып жатыр. Ресей астанасында Спасск мұнарасы деп аталатын әскери музыкалық фестиваль басталды. Биыл 10-шы рет өтіп жатқан мерейтойлық шараға еліміздің мемлекеттік күзет қызметіне қарасты Айбын президенттік полкының құрмет қарауыл ротасы мен президенттік оркестр арнайы шақыртумен барған. Қазақ әскери музыканттарының өнері мен оларға деген халықтың ықыласын әріптесім Нұртас Сұлтанұлы көріп келді. Әртүрлі мемлекеттің әскери формалары, құйқылжыған музыка, түрлі түсті жарық, көздің жауын алатын от шашу. Спасск мұнарасын қысқаша бір ауыз сөзбен осылай сипаттауға болады. Айналдырған 10 жылдың ішінде бұл шара тек қана ресейліктердің ғана емес, шетелдік туристердің де ең бір сүйікті фестиваліне айналды. Биыл фестивальге 14 мемлекеттен келген 30 өнер ұжымы қатысып жатыр. Олардың арасында Осман империясы кезінде құрылған түріктің көне оркестрінен бастап, дауылпаздың дүбірін думанға айналдыратын швейцариялықтар да бар. Алаңға сымдай тартылған қазақ сарбаздары шыққанда көрермен ерекше ықыласпен қарсы алды. Себебі фестивальге 7-ші рет қатысып жатқан президенттік оркестр мен құрмет қарауыл ротасын жергілікті жұрт жақсы таниды. Осындай керемет фестивальдер дүние жүзінде көп. Мадридте болады, Берлинде болады. Енді Москваға, Мәскеуге біз келетін себебіміз өзіміздің тыңдаушыларымыз, өзіміздің көрушілеріміз бар екен. Бір жылдары біз келмей қағанда өте халық біздің делегациясын Қазақстан келмет деп, өкінішке орай деп күтті. Қазақ музыканттарының биылғы бағдарламасы ерекше. Сүгірдің термесінен бастап Абылай хан, Ұлы Дала сынды тың шығармалар көрерменді таң қалдырды. Ал Айбын президенттік полкіне қарасты сарбаздардың жылдам әрі бірдей қимылы шынымен де айбынды. Қазақстанская команда. Біздің қазақстандық достарымыз бұл фестивальге бірінші рет қатысып жатқан жоқ. Олар үнемі белсенді және жыл сайына келетін бағдарламалары өте жарқын. Орындаған әрбір қойылымдарынан ұлттық мәдениет, қазақтың мінезі көрініп тұрады. Ал президенттік оркестрді тек Ресейде ғана емес, Еуропа мен ақштағы әріптестері де таниды және құрмет тұтады. Спасск мұнарасы 10 күн бойы болады. Фестивальді осы аралықта телекөрермендерді қоспағанда қызыл алаңдағы сахнаның өзінен 75 мың адам тамашалайды. Спасибо вам за этот праздник музыки и мастерства, который вы нам подарили. Көп рахмет. Сау болыңыздар. Нұртас Сұлтанұлы, Айнагүл Серікқызы, Қазақстан ұлттық телеарнасы, Мәскеуден. Қазспорт алғашқы мемлекеттік спорт телеарнасы ретінде Қазақстанның рекордтар кітабына енді. Елде және жаһанда болып жатқан байрақты бәсекелерден тікелей хабар тарататын арнаға биыл 4 жыл толды. Қазақстан рекордтар кітабының астанадағы өкілі Қуандық Құдайбергенов бүгін тиісті куәлікті телеарна директоры Павел Цыбулинге табыстады. Сондай-ақ 58 секундта 7 медициналық резеңке жылытқыны үрлеп жарып, әлем рекордын жаңартқан Сергей Цырульниковқа да тиісті құжат берілді. Жалпы жаңа маусымда Қазспорт телеарнасы әлемдік додалардың тарататын тікелей эфирлерді көбейтіп, қызықты жобаларды қолға алмақ. Каждый год появляется. Әр жыл сайын біз жаңа бастамаларды қолға аламыз. Биыл да тың дүниелер аз болмайды. Оңтүстік Кореяда өтетін қысқы олимпиада ойындарынан да жоғары деңгейде ақпарат таратуға дайынбыз. Dream Team деген бағдарлама аясында осы ақ олимпиадаға дайындық барысын саралаймыз. Сондай-ақ ұлттық спортта басты назарда болады.
Алдағы күндері қазақстандықтар 4 күн демалады. Ол бірнеше мерекенің қатар келуімен байланысты болып тұр. 30-шы тамыз Конституция күні демалыс. Ол сәрсенбіге келіп тұр. Ал 31-ші тамыз кәдімгі жұмыс күні. Әрі қарай тағы бір мереке жалғасады. Биыл Құрбан айт мейрамы 1-ші қыркүйек жұмаға түсіп тұр. Яғни ол күні де жұмыс істемейсіздер. Ал 2-ші, 3-ші қыркүйек күн парақ бойынша демалыс. Экспонаттары Қазақстанға сыйға қалады. Халықаралық көрменің кейбір жобалары мен бейне инсталляциялары еліміздің ғылым және білім беру саласында пайдаланылмақ. Бұған қоса көрмеге қатысушы 36 ел 180 экспонатын бірдей Шанхайдағы бүкіл әлемдік экспо мұражайына тапсырды. Олардың арасында Австрия павильонындағы күш машинасы алаңы, Тай павильонының символы пха ламп тәрізді жәдігерлер бар. Айта кетсек, Шанхайдағы бүкіл әлемдік экспо көрмесі 2010 жылы ашылды. Онда халықаралық көрменің тарихы туралы бар ақпарат сақталған. 7 жыл ішінде Шанхайдағы көрме жәдігерлерінің саны 20 мыңға жетті. Көрме мұрасы бағдарламасы аясында қандай ғылыми жобалар мен экспонаттардың Қазақстанда қалатыны жайында талқыланып жатыр. Елімізде өтіп жатқан экспо-дағы жәдігерлер алдағы жылдарда да маңызын жоғалтпай өзектілігін сақтап қалмақ. Австрияның үздік дизайнерлері Астанада. Экспо көрмесі аясында австриялық 8 дизайнер киім және әшекей бұйымдардың көрмесін өткізбек. Сондай-ақ олар алдағы 2 күнде қазақстандық сәнгерлермен кездесіп, ортақ киім топтамаларын шығаруды да қарастырмақ. Айта кетейік, Австрия бүгінде сән орталығына айналған мемлекеттердің бірі. Бұл елде сән мен өнер фестивальдерінен бастап Вена сән апталығы да ұйымдастырылады. Венадан келген дизайнерлер киім топтамаларының көрсетілімін алғаш рет өткізіп отыр. Алайда қазақстандықтардың сәнді жақсы көретінін байқадық. Келген 8 компанияның 2 бренді Қазақстанда бұрыннан бар. Алдағы уақытта сауда келісімін нығайтпақпыз. Бүгін Астана Экспо 2017 көрмесінің ашылғанына 80 күн. 2,5 ай ішінде көрмеде көптеген қызық болды. Келушілер күнде түрлі әсерлі шоу, концерттер мен ойын-сауыққа кенеліп жүр. Экспоның ең басты нысаны алып сфера әсіресе көптің назарына ілікті. Нұр әлем павильонын қызықтап, оның алдында естелік фото жасау игі дәстүрге айналған. Біз сондай суреттердің ең әдемі, езу тартарлық дегендерін жинақтап, сіздерге ұсынуды жөн көрдік. Қазір эфирге басты тақырып шығады. Журналист Мейіржан Әлібекұлына сөз берем. Бүгінгі ақпарат легі міне осылындай. Назар қойып тыңдағандарыңызға рахмет. Келесі жүздескенше аман сау болыңыздар.